Ал алаяқтығы жасағаны үшін 6 жылға сотталған Нұрсұлтан қаласының азаматы абақтыда некесін қиды. Облыс орталығында орналасқан АП 162-3 түзету мекемесінде өткен салтанатты рәсім онлайн режимде жүргізілді. Енді қос ғашық карантиннен кейін жиі кездесетін мүмкіндік алды. Бұл тойды көрген дарманда, көрмеген дарманда. Бұрын соңды мұндай той Ертіс Баян өңірі түгілі отырарда да болмаған. Тараптар онлайн режимде некелерін қиып, заңды түрде ерлі зайыпты атанды. Соответствии с кодексом о браке супружеской семье, объявляю вас супругами, мужем и женой. Поздравляю вас. Неке қиылды, қол қойылды, алғашқы отбасылық куәлік табысталды. Қос ғашықтың жүзінен жалын оты байқалады. Ты мне это свидетельство покажи, я хочу тоже. А что нас, мы сейчас что не увидимся на 5 минут, нас что не покажет? Жазасын өтеуші Нұрсұлтан қаласының тұрғыны, алаяқтық бабымен 6 жылға сотталған. Қазір белгіленген мерзімнің бел ортасын өтеді. Сотталушы неке қию рәсімін елдегі төтенше жағдайға байланысты бірнеше ай күтуге тура келген. Бүгінгі оқиғаны сотталған 2 ай күтіп қалды. Неке қиюға кезекте тұрған, бірақ республикадағы жағдай бойынша карантин, режим ЧС болғандықтан осы неке қию рәсімін өткізе алмады. Сондықтан осындай онлайн режимде өткіздік бүгін. Некелері қиылған жас жұбайлар жігіт теміртұрға түспей тұрып танысып, өзара келісім бойынша сөз байласқан. Қалыңдық Екібастұз қаласынан. Енді оларға ерлі зайыпты ретінде жиі кездесіп тұруға мүмкіндік мол. Күйеу жігіт темір тордың ар жағында, қалыңдық бостандықта. Бірақ шаңырақ көтеруге ғашықтар үшін темірдей тәртіп кедергі емес. Бүгінгі қиылған неке жазасын өтеушінің өмірге деген көзқарасын өзгертері сөзсіз. Айта кету керек, бұрын соңды онлайн неке қию салтанаты еш жерде болмаған екен. Зұлқарнай Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.